Жеті пайдасыз әрекеттен бас тартып, өміріңізді өзгертіңіз. Егер өміріңізді жақсы жаққа қарай өзгертуді ойласаңыз, күн сайын төменде айтылатын кемінде жеті әрекетті жасауда доғарыңыз. Ең алдымен өзгенің өмірімен тіршілік ету. Ешкім ешкімді қажет етпейді. Белгілі саясаткерлер мен шоу-бизнес өкілдерінің өмірі сіздің жеке өміріңізбен салыстырғанда түкке тұрғысыз. Шындығында сіздің жан жолдасыңыз, достарыңыз, балаларыңыз, апа-сіңілілеріңіз бен бауырларыңыздың өмірі маңызды. Сондықтан да оларға жеткілікті деңгейде көңіл аударыңыз. Өйткені олар соған лайықты. Таныс емес адамдармен барынша сыпайы болыңыз, бірақ бәрімен бірдей дос болуға тырыспаңыз. Өзіңіз үшін маңызды адамдармен қарым-қатынастарды ретке келтіріп, соған барынша назар аударып, өз өміріңізді жарқын да шынайы ете біліңіз. Осы шақпен өмір сүрудің орнына болашақ туралы ойлау. Осы сәтте болып жатқан жағдай қайтадан қайталанбайды. Өз уақытыңызды үнемдеңіз, өйткені ол сіздің өміріңіз. Бір іспен айналысыңыз, алайда саяхат жасаудан ләззат алуды естен шығармаңыз. Сіздің әрбір қадамыңыз маңызды. Жалған өнімділікке бой алдырып, дәл қазіргі сәттегі жағдайлардан алыстап кетпеңіз. Осы шақта болып жатқан аса маңызды сәттерді ол сіздің жадыңыздың бір бөлігіне айналғанға дейін бағалау қиын. Сіз армандайтын жағдайлардың орындал тұстарын өткізіп алғаннан кейін түсінесіз. Сондықтан да қазір қолыңызда, жаныңызда, өзіңізде бар заттарды, адамдарды бағалаңыз. Қолда бар алтынның қадіріне жете біліңіз. Шешім қабылдауды кейінге қалдыру. Жалпы өмір күрделі шешімдерді шешуді қажет етеді. Өмірде сан тарау жолдар бар, тек сізге өзіңіз қалайтын дұрыс жолды таңдау керек. Яғни ерік пен еркіндігіңіз бар. Ең жаманы шешім қабылдамау. Егер өз жолыңызды өзіңіз таңдай алмайтын болсаңыз, онда сіз ешқашанда өмір сізді қай соқпаққа апаратынын түсіне алмай дал боласыз. Жоқ деп айтылатын кезде иә деп айту. Орындай алмайтын міндеттеріңізді өз мойныңызға алмаңыз. Иә деп айту сіздің жолыңызды ашады, бірақ жоқ деп айта білу де аса маңызды. Сіздің ғұмырыңыз санаулы, бәріне бірдей үлгермейсіз. Ол аксиома. Жаңа жобаға қатысуға, біреулердің аяқ астынан жасаған өтініштерін орындауға уақытыңыз болмаса, жоқ деп айта біліңіз. Досыңыздың, туыстарыңыздың өтінішін жерге тастау әрине қиын. Оның ең қиыны орындалмайтын істі өзің алу және өзіңе уақыт қалдырмау. Мәселенің мәнісі мынада: осы өмірде барынша табысты болуға тырыспау және жетістікке жету жолдарын өздігімен шектеу. Сіздің біліктілігіңіз бен қабілетіңіз жоғары деңгейде болса да, күндердің күнінде шарықтау шегіне жетесіз. Шарықтау шегі құлдырау. Сондықтан да жоқ деп айта біліңіз. Қажет емес затты сатып алу. Өзіңіздің қаржылық жағдайыңызды сауатты басқару өмірдегі маңызды дағдылардың бірі. Сіз осы дағдының арқасында жайлы және бай қуатты өмір кеше аласыз. Алайда біз осы дағдыны орынсыз қолданып жатамыз. Біз өмір сүріп жатқан тұтыну қоғамы, жаңа заттарды тұрақты сатып алсам, содан бақытты боламын деген түсініктерді еріксіз санамызға қондырады. Қандай да бір жаңа зат сатып аларда, ол маған қаншалықты керек, менде қазір қандай зат бар? Оны сатып алсам, мен нені алмастырам деген сияқты сұрақтарды өзіңізге қойыңыз. Ең бастысы, ақшаны сіз үшін құнды заттарға жұмсай білу. Әйтпесе қаражатты оңды-солды шашудың арты, жақсылыққа апармасы шындық. Келесі өсек айту. Өсек айту бұл бір бәле іс. Егер сіз біреу туралы бір нәрсе білгіңіз келсе, сұраңыз, бірақ болжам жасаудың қажеті жоқ. Одан өсек пайда болады. Сіздің ойыңызды мазалайтын адаммен сыртынан ғайбат айтып жүргенше, онымен тікелей тілдескен абзал. Жаныңыздағы адамдарды кінәраттамаңыз. Өзіңіздің әр сөзіңізге абай болыңыз. Тек шындықты айтыңыз және өзгелерді өсектеуден аулақ болыңыз. Бос уақыттың барлығында жұмыс жасау, демалыс керек. Жұмысқа деген қабілеті өте жоғары адамзаттың өзі белгілі бір уақытта демалысты қажет етеді. Адам ағзасы қысқа импульспен жұмыс жасауға дағдыланған. Сондықтан да физикалық және моральды тұрғыдан қалыпқа келіп отыру үшін тұрақты демалу керек. Күн сайын демалуға, ойлануға және қалыпқа келтіруге уақыт табыңыз. Өзіңізді алдамаңыз. Қандай жағдай болсын, бірнеше минут тыным табыңыз. Бірнеше минут терең тыныстап, қазіргі сәттен ләззат алыңыз.